Өлке фестиваліне келген құрметті қонақтар, қош келіпсіздер. Қасиетті Қарт Қаратаудың 1000 жыл тарихы бар, 1000 жылдық тарихы бар. Қарт Қаратаудың теріскейінде Созақ, күнгейінде міне қасиетті топырақ Түркістанның мінекей құрылғанына 5 жыл. Бұғанасы қатпаған 5 жасар баладан не сұрайсың? Сондықтан мына облысымыздың, Түркістанның болашағына үлес қосатын сіздер мен біздерміз. Әлбетте, тарихта Қаратау дегенде Сүгір тұрады, Сүгір дегенде Төлеген тұрады. Қарт Қаратауда заманында Төлегеннің бабасы Қожамжар дейтін абыз өткен. Сол айтады: есірсоқ туса ұл жаман, парақор болса би жаман, шер тарқатпаса ән менен күй жаман, сөз асылын ұқпаған ми жаман деп. Сондықтан мінекей қасиет топыраққа, біздің теріскейде мінекей сайдың тазында менің шәкірттерім мынау Ахат, Елдос, Ораз, Еламан. Қазақ айтады: бірің шекер, бірің балай, бірің қайың, бірің талай, қайсы бірін айтайын, өңшең ғана ақсың қорай дейді. Бірі бірінен асып тұр. Мінекей Оразды мінекей бүгін ғана, қазір ғана самолеттен түсіп, осы елдің, теріскейдің намысын қорғап, қазір ғана Астанадан үлкен конкурстан келіп тұр. Мінекей аттың басын бұрап, мінекей қуанышты бөлісіп келіп отырған азаматтар. Сондықтан біздің бүгінгі ән шеруімізді, дәстүрлі ән керуенін қабыл алыңыздар.